Өкшесін басып келеді. Xiaomi смартфон өндірісі бойынша 3-ші орынға көтерілді. Алдымен сапа. Sharp смартфондар экранын 4K форматында шығарады. Желге ұшқан ақша. Facebook, WhatsApp-ты сатып алғалы бері шығыннан көз ашпай келеді. Бәріңе сәлем. Пронет бағдарламасының кезекті шығарылымы жаңа технологиялар әлеміне тереңірек үңілуге мүмкіндік береді. Хабарды Қытай смартфондары басқа құрастырушыларды қыспаққа алды деген ақпардан бастаймыз. Отандық дүкендердің сөрелерінде мұндай маркалы өнім кездестіру екі талай. Соған қарамастан Xiaomi әлемдегі ең ірі смартфон құрастырушы болып саналады. Тіпті көшбасшылар қатарынан ойып тұрып орын алған. iSupply зерттеу компаниясы смартфондар нарығын бір шолып мұнда өзгеріс байқалғанын анықтады. Әзірге ірі өндірушілер Samsung пен Apple сәйкесінше бірінші және екінші орынды бөлісіп отыр. Ал үшінші орынға жаңа құрастырушы келді. Xiaomi тіпті тәжірибелі өндірушілерді орнынан ығыстырған. Қытай компаниясы мобильді гаджеттерді шығарумен айналысатын LG, Lenovo және Huawei-ді басып озып 19 миллион құрылғы саудалаған. Бір жылда жақсы көрсеткіш дейді сарапшылар. Өткен жылы компания 15,1 миллион смартфон шығарса, оның 14,6 миллионы Қытай нарығында сатылған. Және Xiaomi маркалы телефон Азияның ондаған еліне ғана экспортталатын атап өту керек. Компания туралы бірер ақпар. Xiaomi 2011 жылы ашылған еді. Алпауытты Қытайдың Steve Jobs аталатын Лэй Джун басқарып келеді. Биыл қыркүйек айында MI2 смартфонның 10 миллион данасы сатылған еді. Айтпақшы, сол уақытта Apple маркетологтары да 10 миллион смартфон сатылғанын айтып жар салған еді. Ірі құрастырушылар арасындағы жарыстың соңы немен аяқталары белгісіз. Енді олар телефон дисплейінің сапасын 4K форматына дейін арттырған. Бұл бұрын соңды болмаған жетістік екені белгілі. Sharp компаниясы жанкүйерлерін осылайша қуантып отыр. Осы күнге дейін мегапиксель, гигагерц пен ядролар саны бойынша жарысқан смартфон құрастырушылары енді экран сапасын арттырып әлек. Қазірде ақылды телефон дисплейіндегі матрица сығыз орналастырылған. Сәйкесінше пикселдер санын арттыруға мүмкіндік туады. Жапонияның бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері Sharp компаниясы 4K форматындағы панель жасауда деп жарыса жазып жатыр. Экрандағы пикселдер саны 4096-да 2160. Мүмкін Sharp құрастырушылары жоғары сапалы экраны бар мобильді құрылғыларға деген сұраныс артатынына сенген болу керек. Өнім жоспар бойынша 2016 жылы жаппай өндіріске жіберіледі. Бастапқыда қолданушылардың басым бөлігі бұл келісімге сенімсіздікпен қарағаны рас. Қазірдің өзінде Facebook, WhatsApp-ты сатып алуда қанша ақша жұмсағанын естісе не үшін деген сұрақ қоюы мүмкін. Ендеше жағдайға тағы бір шолу жасайық. Марк Цукерберг компаниясы WhatsApp мессенджерін сатып алған уақыттан қанша шығынға батқаны жөнінде есептерін жариялады. Естеріңізге сала кетейік, сатып алу келісімі 2 ай бұрын аяқталып, Facebook мессенджерді рекордтық 19 миллиард ақш долларына сатып алған болатын. Жылдың алғашқы жартысының қорытындысы бойынша шығын көлемі 232 миллион долларға дейін өскен. Бұл өткен жылдың осы кезеңімен салыстырғанда 4 есеге арды. Табысты айтарлықтай еселеді. Белгілісі 15,3 миллионға жеткен. Facebook компаниясы не үшін 19 миллиард ақш долларын жұмсағаны жөнінде ақпар берді. Атап айтсақ, оның ішіндегі 2 миллиардын әлеуметтік желі қолданушылар базасына аударған. Брендті 448 миллионға сатып алған болса, технология 300 миллионға бағаланған. Ал қалған 15 миллиард доллар материалдық емес шығынға жұмсалған. Мәселен, бұған даму деңгейі мен монетизация кіреді. Айтпақшы, компания есебінде табыс мөлшері де көрсетілген. Мәселен, 3-ші 90-да бұл көрсеткіш 806 миллион болса, өткен жылдың осы кезеңінде 2 есе төменеді. Сондықтан Марк Цукербергтің ісі өрге басып келеді деп нық сеніммен айтуға болады. Сөз соңында Facebook әлі де WhatsApp-тың ұстанымын қолдап, мессенджер бетінде жарнама орналастырудан бас тартып келгенін атап өту керек. Олардың пайымынша табыс жылдық жазылу арқылы еселене түседі. Жасыл шеңбердің ішінде бейнеленген ақ түсті телефон тұтқасына тіркелгендер саны 450 миллионнан 600 миллионға дейін артқан. Сондықтан жұмсалған 19 миллиардты өндіріп алуға болатындығы айтылады. Әзірге осы, сондай-ақ әрбір шығарылым 24KZ сайтына орналастырылатынын естеріңізге саламыз. Пронет бағдарламасын әлеуметтік желіден бірге тамашалап, онлайнда әрқашан бір болайық.